Алматыда сәуірдің бірінші күнінен бастап бүгінге дейін 121 миллиметр мөлшерінде жаңбыр жауған. Бұл айлық нормадан әлде қайда көп. Яғни жауын шашын түсу ықтималдығы бұл кезеңде 105 миллиметрден аспауы керек. Шелектеп жауған жауын салдарынан қалада 30-ға жуық аумақты су басқан. Ал төтенше жағдай департаменті су басу қаупын болдырмауға бар күш жұмсалып жатыр дейді. Мамандар қаладағы кейбір учаскелерде су тасымасы үшін қандай шара қолданбақ. Сюжетте толығырақ. Кеше жауған жаңбыр қала тұрғындарын біраз әуре сарсанға салды. Әсіресе Алатау, Түрксіб, Наурызбай, Жетісу және Бостандық аудандарында арықтардан асқан су біраз үйлердің ауласына кірді. Алтауский район, Микрон Қарасу, улица Аралкум, дом 24. Мешкатар 40 штук укладываем на подтопление. Қалада бір күннің ішінде 30-ға жуық учаскені су басқан. Төтенше жағдай департаментіне тұрғындардан қоңырау таңға жуық түсіпті. Құтқарушылардың сөзінше жаңбыр суының тасуына арықтардың қоқыстар мен тұрмыстық қалдықтарға бітеліп қалғаны себеп дейді. Бүгінде су алған, барлық учаскелер тазартылған. Бұл жұмыстарға 779 адам, 276 бірлік техника және 32 мотопомпа жұмылдырылған. Жалпы 2020 жылға су тасқыны қаупы бар кезіне 6481 адам, 1370 арнайы техника, 13000 қап, 70 тонна инерттік материал дайындалған. Су тасқыны жағдайы Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті бақылауда ұстап отыр. Керекті күштер мен құралдар дайын. Мамандардың сөзінше сәуірдегі жауын шашының айлық мөлшері 105 миллиметр болу керек. Алайда биыл жаңбыр көлемі осы кезеңдегі қалыпты жағдайдан көбірек. Қалалық төтенше жағдай департаментіндегілер жиі су басатын учаскелерде тасқынды болдырмаудың басқаша әдісіне көшетіндігін жеткізді. Жаңбыр көп жауғандықтан пайда болған 19 аумақтағы жағдай тұрақталды. Бүгін қала әкімі жиі су басатын учаскелерде тасқынды болдырмау үшін мамандар мен техникаларды алдын ала дайындауға тапсырма берді. Соған байланысты біз қазір жиі су басатын жерлерді анықтап, бұдан былай ол орындарға жаңбыр жауардың алдында арнайы техникалар жібереміз. Осылайша тасқын болдырмауды қолға алатын боламыз. Былтыр қала бойынша 26 жиі су алатын учаске анықталыпты. Олардың қазір 9-ында су басу қаупі жоқ. Ал қалған 17 аумақтағы қатерді жою үшін ұзындығы 376 километр болатын арық желілерін салуға биыл 554 миллион теңге бөлінген. Қазір осы арық жүйелерінің құрылысына арналған жобалық сметалық құжат әзірленген. Сондай-ақ арықтардың қазіргі жағдайын анықтау үшін арық жүйелерін түгендеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар төтеншеліктер биылғы сел жүру қаупын алдын алу жұмыстарын ақпан айында бастап кеткен. Мәселен, көктем 2020 оқу-жаттығу жұмыстары аясында үш ауданды қамтитын Қарғалы өзені 403 текше метр қар мен қатты қалдықтардан тазартылған. Жалпы соңғы үш жылда қала бойынша 380 шақырым арық жүйелері мен 40 шақырымға жуық жаға нығайтылған. Бұл шаралар қалада сел жүру қаупін 3 есеге дейін қысқартты, дейді төтеншеліктер. Наз Кенеркин, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.